Ассаламу алейкум, құрметті телекөрмен, оңтүстік телеарнасында бүгінгі әңгіме хабары эфирде мен Серғали Жарылқасынов. Хабарымыздың бүгінгі саны географиялық нұсқамалар тіркеу және контрафакты өнімдерімен күрес. Жалпы географиялық нұсқамалар тіркеу бұл қандай, негізі қандай жүйе бойынша жұмыс атқарады, нәтижелі қандай жұмыстар жүріп жатыр, біз осыған тоқталатын боламыз. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Шымкент қаласы әділет департамент басшысының орынбасары Айнұр Исабекова бүгін студияда қонақта. Айнұр Ақжігіт қызы, сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Енді географиялық нұсқама, біз енді көрменге түсінікті болу үшін географиялық нұсқама дегеніміз не? Оның артықшылықтары қандай? Алдымен осының бір мән-мағынасына тоқталып өтейік. Я, рахмет, Серғали мырза. Шынында да географиялық нұсқама дегеніз, ол заңнамада пайда болған, осыдан 2 жыл бұрын пайда болған жаңа ұғым. Бұл енді зияткерлік меншік саласындағы қабылданған жаңа тәртіп. Географиялық нұсқама ретінде ол өнімнің белгілі бір жерден шыққандығына байланысты оның сапасының білдіретін, осындай белгілейтін белгі. Бізде зияткерлік меншік саласында бірнеше зияткерлік меншік объектілері бар. Тауар таңбалар деп айтамыз. Міне осы сияқты қатарда географиялық нұсқама деген тәртіппен өнім шығарушылар өздерін тауарларын осына белгілі ретінде тіркеуге мүмкіндік бар қазір заңнамада. Енді тағы бір мысал ретінде айта кетейікші. Мәселен, менің түсінігім бойынша, эфирге дейінде біз сұхбат барысында айттық қой, географиялық нұсқамалардың тағы да бір жалпақ тілмен айтқан кезде, ол жергілікті бір табиғи көздер болуы мүмкін, минералды сулар болуы мүмкін, я болмаса басқа да осы пайдалы дүниелерді, былайша айтқанда сол жердің бренді. Солай ғой? Дұрыс, дұрыс айтасыз, дұрыс түсінесіз. Бірақ ол жерде тек қана табиғаттан шығатын өнімге байланыстыруға болмайды. Мүмкін жергілікті жердің белгілі бір өнім шығарудың дәстүрлері болуы мүмкін. Мысалы үшін көршілес Ресей немізде бір Оренбургский платок деген бар. Ол енді сол жердің осындай ауыл шығарушылығымен де байланысты шығарылатын өнімнің сол жерде өнім шыққанына байланысты оның сапасы да басқаша болады. Міне тағы да басқа мысалдарды келтіретін болсақ, бізде Қазақстанда мысалы үшін апорт алмасы. Ол қазіргі таңда Алматы облысында, Алматы қаласына қарасты кәсіпкерлермен сол жерге тиесілі, сол өнімнің нақ осындай сапада шығатыны сол жерге байланысты, оның климатына байланысты болады. Ол жерде апорт алмасы тек қана тауда, белгілі бір высотада өсетін ағаштарда болады. Дәл осындай сападағы алма әлемнің ешбір жерінде өспейді. Міне осы алмалардың түрлеріне апорт алмасы деген географиялық нұсқама бүгінгі күнге тіркелген. Жақсы, енді кәсіпкерлерге бұл қалай әсер етіп жатыр, қандай артықшылығы бар, осыған тоқталайық. Иә, артықшылығы бар, себебі біріншіден жергілікті өнім шығарушылардың құқықтарын қорғау, олардың өнімдерін осы жерде шыққанына байланысты, бұл жердің климатын уникальность деп айтамыз, климатын басқа да бір факторларын біргелігін еске алып, сол өнімнің сапасы ерекше болатын растаушы деген сөз. Сонымен қатар, жергілікті егер де өнім шығарушылар өздерін тауарларын, өнімдерін осындай географиялық нұсқама ретінде тіркейтін болса, басқа ешбір өнім шығарушылар, басқа өнім шығарушылары дәл осы атауын өздерінің өнімдеріне қоя алмайды. Сондықтан ол жерде қорғау мәнді бар. Екіншіден, әрине, нарықта танымал ету. Тауарларды арғарай жылжыту, олардың өрісін кеңейту деген сөз. Сондықтан маңызды өте жоғары. Бұл жаңа ұғым болғаннан кейін әлі көп кәсіпкерлер біле бермейді. Сондықтан сіздердің каналдарыңызды пайдаланып, кәсіпкерлерді ақпараттандыру деген осындай мақсатта бүгін кездесіп отырмыз. Жақсы, рахмет. Енді өнімді тану болып табылады да, енді осын сұрағым келіп отыр. Жарайды. Біз бір ғана сол алманы айтып жатырмыз, енді жарнама болмай қойсын, бірақ біздің оңтүстік өңірде Сарағаш ауданында минералды су өндіреді. Ол сол жерге тән, басқа Қазақстанның ешбір жерінде жоқтың қасы.
Енді соны өнімді қалай тани аламыз біз? Қандай жағдайда? Осы суды Сарағаш мысалы, суды шығаратын кәсіпкерлеріміз бар ғой. Олар өздерінің суларын сол тәртіппен тіркетіп алса болады. Басқа минералды сумен айналысатын басқа кәсіпкерлер, осындай түрдегі тауарды шығаратын басқа кәсіпкерлер өздерінің тауарларына Сарағаш деген атауын қоя алмайды. Бұл жерде енді тіркеген кезде тіркеу енді әрекеттерін біздің министрлік, әділет министрлік жанынан Қазпатент, жұртқа танымал Қазпатент деген үйім бар, ресми атауы зияткерлік меншік институты, сол жерде сараптамадан өтеді. Тиісті өтінімді берсе, кәсіпкер сараптама өткізіледі, сараптамадан кейін егер де мақұлданса, бұл өнім географиялық нұсқама ретінде тіркеледі. Және де тағы да бір ерекшелік бұл жерде, тек қана бір кәсіпкер емес, мысалы үшін ұқсас бизнеспен айналысатын, ұқсас өнімді шығаратын бірнеше кәсіпкерлер болуы мүмкін ғой. Олар өзара бірлесіп, ассоциация құрып, немесе одақ ретінде сол тауарларына географиялық нұсқама ретінде тіркетсе болады. Бірлескен жоба арқылы. Бірлескен, және де ұйымдасқан тәртіпте өздерінің өнімдерін қорғай алады. Жақсы. Енді жыл басынан бері тіркелген қандай географиялық нұсқамаларды атап бере аласыз? Және қазір кәсіпкерлер қаншалықты дәл осы географиялық нұсқаларды біліп жатыр, ақпараттандырып жатыр? Жаңа айттыңыз ғой, осы бағдарлама арқылы біз қанша кәсіпкерлерге ақпарат айтты. Осы уақытқа дейін бейін қанша кәсіпкерлер арасында да біліп жатыр, көріп жатыр? Бұл енді дамып келе жатқан тәртіп. Күні бүгінге дейін мен жәнде атап өткен апорттың басқа тағы да біздің жерлесіміздің ішінде сайрам наны деген өнім осындай тәртіппен тіркелген. Ақмола облысынан Көкшетау балмұздағы, Көкшетау майы деген бар. Көршілес облысымыздың Түркістан шоколады, Түркістан балмұздағы деген өнімдер осындай тәртіппен тіркелген. Чача Грузия деген шарап сусындары, Қарағанды балмұздағы сияқты осындай өнімдер тіркелген. Бұл енді тәртіп көбінесе ауыл шаруашылығы, тамақ өнімдеріне қатысты қолданылатын қорғау түрі. Жақсы. Енді уақыт болып жатса тағы да тоқталармыз. Мұнда енді тауар таңбаларына қатысты сұрағым келіп отыр. Тауар таңбаларына бұл өте маңызды. Ол біз үшін де, кәсіпкерлер үшін, жалпы қоғам үшін, өйткені дұрыс өнім шығаруымыз керек, дұрыс өнімді ұсынуымыз керек. Енді осы бойынша сіз қандай ақпаратты айтар едіңіз? Рахмет сұрағыңызға, Серғали. Енді әрине, шынында да контрафакторлік өнімдер қазір біз жоқ деп айта алмаймыз. Нарықта өте кең таралған, өкінішке орай осындай фактілер бар бізде. Әділет департаменті контрафактілік өнімнен қалай күреседі? Бізде, және атап өткен географиялық нұсқама сияқты, тағы да бір зияткерлік меншік объектісі бар, ол тауар белгілері, товарный знак. Яғни бренд. Брендтердің иелерінің құқықтарын біз қорғай аламыз, нақ солардың өтініштері арыздары бойынша. Егер де азаматта брендке қатысты, тауар таңбасына қатысты құқықтар тіркелмеген болса, оның арызын біз қабылдап жұмысты жүргізе алмаймыз. Тек қана құқық егесі бізге арызданып келу керек. Ал құқық егесін тіркелген, оның құқықтары қалай тіркелген, біз тексереміз. Ол ашық түрде Қазпатент сайтында тиісті реестр бар, сол реестр арқылы біз тексереміз. Егер де арыз келіп түссе, құқық егер тарапынан тиісті тексерісті ашып, оны прокуратура органдарына тіркетіп, субъектіге, проверкеге, тексеріске шығамыз. Тексеріс нәтижесінде заңбұзушылықтар анықталған болса, ол бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы іс қозғалады, іс ары қарай қарау үшін тиісті мамандандырылған сотқа жіберіледі. Бізде биылғы жылдың өзінде, мысалы үшін, 12 осындай тәртіппен 12 субъект әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Және де ол кісілерге жалпы алғанда 1 миллион 100-ден астам теңгеге айыппұлдар салынды. Енді ол жерде айыппұл санкциясы айтарлықтай үлкен емес, ең біздің мақсатымыз сол заңсыз айналымдағы өнімдерді нарықтан шығару, сатудан шығару. Ол қалай жүзеге асырады? Ол жерде тексеріс барысында, егер де осындай контрафактілік өнімдер
анықталса, контрафакт өнімдер дегеніміз, біз подделка немен салыстырып отырмаймыз. Бізде құқығы айтады, мысал үшін, белгілі бір субъект, менің рұқсатымсыз, менің тауар белгімді, тауар тамбамды пайдаланып жатыр. Біз сол бойынша анықтаймыз, тауарларды айналымнан шығарамыз. Тиісті арғарай, соттың тиісті қаулысымен бұл өнімдер тәркіленген тауарлар арғарай жойылуға кетеді. Міне осындай тәртіппен біз жыл басынан жалпы құны 41 миллион 645 мың теңгеден асатын контрафакт 121 мыңнан астам дана контрафакт өнімдерді заңсыз айналымнан шығардық. Соттың қаулысымен сот орындаушыларға өткізіп, бұл товарлардың бәрін жойылуға жібердік. Жақсы. Тауар жойылды дейік. Айыппұл салынды. Ал енді оны ары қарай қайталап жасамауына кім кепіл? Енді ол бір дүниені жасау үшін оған жай ғана қолдан жасалмайды, оны аппаратпен жасайды, иә? Енді оны ары қарай тәркіленеді ме, әлде ол жұмыс қалай реттеледі? Дәл сол анықталған заң бұшылық бойынша, енді орудие производства дейміз ғой, иә, тесті нелері бар, белгілі бір аппараттары бар, сол аппараттарды жоюға жіберіледі. Бірақ ол да кепіл емес, себебі бұл жерде бұл сәтті пайдаланып, осындай оймен бөліскіміз келеді. Бұл жерде ең басты шешімді біздің тұтынушымыз қабылдау керек. Бастысы, иә? Бастысы. Біз сөйтіп ойлаймыз, себебі тұтынушы, егер де сол контрафакт товарын сатып алмаса, оның да мәні жоқ болады ғой. Спрос рождает предложение деп айтамыз ғой. Тұтынушыларымыз енді арзанға жүгіреді. Ол белгілі нәрсе. Ол арзанға жүгірген дегені, яғни ол контрафактыны қолдап отырған деген сөз. Ал нақты сапалы түрде шыққан өнімнің ішінде оның бағасына тек қана тауардың өзі емес, бұл жерде салық төлеу бар, ары қарай ашылған жұмыс орындар, сапалы материалдан жасау үшін көтерілген шығындар. Міне осыған егер де дауыс беріп, осыны қолдаймын деген тұтынушы болса, әрине бұл жерде контрафактілік өнімдер азаятын еді деген ойдамыз. Сондықтан тұтыну мәдениетін де көтеруіміз керек. Иә, ол бірінші орында ғой. Расында да қазір қоғамда кез келген дүкен немесе базарға барған сәтте негізінде біздің тұтынушы ретінде құқығымыз қандай? Расында да оның лицензиясын басқадан сұрауға құқығымыз ба? Әрине, ол жерде егер де сомнение бар болса, күдік бар болса, жарайды, бір тауарды алып тұрмыз, мен күдіктеніп тұрмын. Қарасаңыз, бренд сияқты дегенмен бағасы арзан. Күдік пайда болды менде. Сол жерде мен сатушыдан лицензия, тағандай құжаттамаларын сұрасам, ол құқығым ба тіке? Ол енді тұтынушының құқығы, белгілі болды тауарға сертификат сұрауға. Бірақ бәріміз байқамыз керек, бірінші баға. Күдіктенетін нәрсе баға. Неге ол соншалықты арзан деген сұрақ туымыз? Сапалы дүние ол арзан болмайды. Сапалы дүние әрине ол арзан болмайды. Салыстырмалы түрде әдетте бізде, мысал үшін, тұтынушылар белгілі бір тауарларды қайта-қайта сатып алған. Мысал үшін, біздің кейстерімізді ашып көрсек, бұл жерде қарапайым күнделікті тұтынатын өнімдер. Бұл жерде тұрмыстық химия бар, мобильді құрылғылар, құрылыс зат ретінде, құрылыс пайдаланатын заттар да бар. Сондықтан, яғни олар бәрі күнделікті тәжірибеде, күнделікті өмірде пайдаланатын осындай тауарлар. Сондықтан, өзіміз бұл жерде сатып алған кезде байқауымыз керек. Этикеткасын байқауымыз керек. Тіпті белгілі бір кондитерлік өнімдердің ішінде әріптердің ек әрбін ауыстырып, осындай жасынды жолмен шығаратын өнімдерді анықталды бізде. Оны қазір атын айтпай қойын, себебі антиреклама деген нәрсе болу мүмкін, сондықтан осындай жалпы мама сүндіріп кеткім кеватыр.
Сонтан, кішкене мұқият болып, ана атауларын жазылған түріне қарап, егер де екі әріп ағыстырылатын болса, немесе басқа да бір сәйкестіктер болатын болса, оны байқап, соны сатып алмауға тұрсу керек. Себе ол жерде тек қана ана контрафактілі тауармен айналысатын кәсіпкерді қолдау ғана емес, ол жерде өзін денсауын да ойлау керек. Ішінде қандай тауарлар, қандай неден жасалған білмейміз, оған әрине ешкім кепіл де бере алмайды. Ал енді егер де сіздер сапалы өнім сатып алсаңыздар, оған сертификациялау жүргізіледі. Ол тауардың сапасы тиісті деңгейде сақталған, ол кепіл болады. Яғни сіздердің жақындарыңыз, оның тұтынатын, мысалы үшін балдарыңыз тәттілерді алатқан кезде, уже өжеде рисктер, тәуекелдер болмайды. Сонда байқау керек деп ойлаймын. Жақсы. Жарайды, бір тауарды алдық дейік, я болмаса алайын деп тұрған кезде лицензиясын, баса сертификатын сұрадық делік. Дегенмен де күдік пайда болса, тұтынушылар қайда шағымдалады, қайда барған жүгінеді, осы төңірегіне бір кеңес болсын. Егер де біздің линиямыз бойынша шара көру мақсаты бар болса тұтынушыда, онда тауар белгілерінің егерлеріне хабарласса болады. Әдетте әрбір өнімнің этикеткасында, упаковкасында өзінің байланыс номерлері болады. Соған шығып ақпаратты жеткізсе болады. Немесе тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаменті бар. Ол жерде де өздерінің жұмыстарын жүргізеді, сол жерге хабарласса болады. Жақсы. Енді мен мына нәрсені сұрағым келіп отыр. Қателеспесем, президенттің өзінің тікелей тапсырмасы бар. Мынау шағын және орта кәсіпкерлер субъектілерін мораторий, яғни әлі де жалғасын тауып жатыр ма, әлі де аяқталды ма? Тексеріс жұмыстары. Тексеріс жұмыстары мораторий ішінара жойылды. Қазір жалпы жоспардан тыс бақылау ретінде біз тексерістерге шыға аламыз. Яғни сол тексерісті қаншалықты жолға қоя білдіңіздер. Бұған дейін енді президент те расында да мынау кәсіп иелеріне мүмкіндік берді. 5-6 жылдың көлемінде кәсіпті ұлғайтсын, мемлекеттен қажетті нәрселерін барын пайдалансын. Бірақ енді оны теріс бағытта контрабалық факті бойынша қаншама істерді анықталғанын біліп жатырмыз. Енді сіздердің құқықтарыңызға қаншалықты осы кірет тексеріс жұмыстары, және тексеріс жұмыстарына шағымданатын болсақ тұтынушы ретінде, сіздерге тікелей шағымдана аламыз ба? Осы объекті орнында менде мынандай күдік бар деген сияқты, мынандай кикілжің болды деген сияқты ақпарат болса. Тұтынушылардың шағымдану тәртібін және де атап өттім. Біз тек қана құқық иегерінің арызы бойынша шараларды қолдана аламыз. Бұл жерде енді дұрыс айттыңыз, және баланс болу керек. Бір жағынан сол кәсіпкердің құқықтарын бұзып, мемлекеттік органдарды артамына қайта-қайта тексеріске шыға бермеу нәрсеміз, байқауымыз керек. Екінші жағынан бұл кәсіпкер өзінің бизнесін заң аясында жүргізіп, барлық талаптарды сақтап, өзін сатып атқан, шығарып атқан өнімнің адам денсаулығына, басқа мүдделеріне қарсы келмеу керек. Сондықтан осы жерде заңнамамен тиісті деңгейде реттеліп отыр. Біз тексеріске шыққан кезде міндет түрде бүкіл сол талаптарды орындауға орындаймыз. Арнайы прокуратура органдарына арнайы функциялар бар. Әрбір тексерісті кәсіпкерге жүргізілетін тексерісті тиісті тәртіппен тіркеу мәселесі бар. Сондықтан осы тәртіп міндет түрде іске асырылады. Сондықтан кәсіпкерлер, егер де тексерісті тағайындау туралы актілер тіркелмесе, ол тексерушілерді өзінің кәсіпорнынан жібермесе де болады. Бірақ егер де ол тәртіп сақталған болса, барлық негіздемелер бар болса, субъект әрине тексеріске ешқандай да қарсылықты білдірмеу керек. Себебі ол бойынша да жауапкершілік көзделген. Енді әділет департаменті өз құзырет аясында бұл жұмыстар жүргізеді. Бізде жыл басынан, мысалы үшін, осы күнге дейін 38 осындай тәртіппен арыздар түсті. Ол жерде 38 арыздың барлығы тауар таңбалар егелерінің тарапынан емес, кейбір жағдайларда басқа да адамдар жүгінеді.
оларға біз заңнама аясында түсіндірмелерді айтамыз. Егер де ары қарай, мысалы үшін, дистрибьюторлер жүргенде, дистрибьютор, бірақ дистрибьютор шарт, ол біздің тарапымыздан тексерісті ашуға жеткілікті негіз бола қоймайды. Ол үшін тауар таңбасының егерімен лицензиялық тәртіпте, комплексті лицензиялық тәртіпте келісім шарт болу керек. Сол егер де келісім шарт бар болса, ол тестік тәртімен қас патентте тіркелсе ғана біз әрекет жасай алмаймыз. Кері жағдайда біз әрекет жасай алмаймыз. Бұл бойынша түсіндірмелер жүргіземіз. Жақсы. Енді соңғы сауалдардың бір ретінде қабылдасаңыз болады. Қателеспесем, осы былтырғы 2023 жылы 1 наурызда президенттің өзінің жолдауында дәл осы зияткерлік меншік туралы айтқан болатын. Негізгі тапсырмалар берілген болатын. Енді осының жүзеге асыру ретіға сұрағым келіп отыр. Күнделікті біздің жұмысымызды айтатын болса, күнделікті тәртіпте осы жұмыстарымды атап өттім. Бұдан басқа енді қазіргі таңда заң жобалары да қарастырылып жатыр. Өзде зияткерлік меншік деген ұғым өте көп нәрселерді қосады ғой ішінде. Авторлық құқықтар бар, сабақтас құқықтар бар. Мысалы үшін интернет арқылы таратылатын көптеген нелер бар, бұлар бойынша енді реттеу мәселелерін қарастыруымыз керек. Енді ол орталықтандырылған тәртіпте жоғары деңгейде қаралып жатқан мәселелер. Біз өз кезімізде жергілікті жерде құзырет аясында жұмыс жүргіземіз және де түсіндірме жұмыстарымен айналысамыз. Кәсіпкерлерге, халыққа түсіндіреміз, осы контрафактіге жол бермейік. Авторлардың, құқық иелерінің құқықтарын сақтайық, ол еңбек, ол мәдениет. Ертен күні бәріміздің жалпы елдің қоғамның дамуына тікелей әсер ететін нәрселер осы. Сондықтан дұрыс айттыңыз, президент те осы нәрсеге көңіл бөлген, назар аударған мәнді сода шығар. Жақсы, Айнұр ханым, сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Дейтұрған мен енді бағдарламаның барысында жаңа айттық қой, бұл географиялық нұсқама деген жаңадан еніп жатқаннан кейін тағы бір мәрте қорытынды сөзіңіз болса, үлкен кәсіпкерлерге керек ақ дүние, тек қана кәсіпкеріміз әрбір тұтынушы да білуіміз қажет екен. Қазір де біз анық қанығы біліп жатыр, мен өзім тікелей сізбен сұхбаттасу барысында. Сондықтан да бір қорытынды түйінді сөзіңіз болса, одан кейін сұхбатымызды айтасақ. Рахмет, Серғали. Енді қорытынды сөз ретінде осы кәсіпкерлерді, ісімізді, бизнестерін жақсы, адал, заң аясында барлық талаптарды сақтай отырып, және де өздерін құқықтарын қорғау үшін тесті осы, мысалы үшін, егер де жергілікті жерде шығарылатын өңір болса, өзіміздің өңірімізді барша әлемге, барша, мысалы үшін, басқа өңірлерге паш ету үшін тіркеуге шақырамыз өзінің географиялық нұсқамаларын. Ал халыққа, бұқараға жеткізетін ақпараттарымыз, үндеуіміз, контрафактілік тауарларды сатып алуға жол бермесе екен, дұрыстап мұқият болса екен, магазинге, базарға шыққан кезде, мысалы үшін, күнделікті өзімізге байланысты дүниелер негізі былайша қарағанда. Сондықтан тап болған жағдайда үндемей қалмай, тиісті органдарға хабарласып, өнім шығарушыларға хабарласып, сол белсенділік танытса екен. Сол кезде қоғам болып дамимыз, сол кезде заңдылық орнатылады деген үміттеміз. Жақсы, ақпаратыңызға үлкен алғыс білдіреміз. Құрметті телекөрермен, бүгінге айтарымыз осы. Біздің Айнұр ханым айтпақша, әрбір тұтынушы да өзінің құқығын біліп, және кәсіп иесі де заңнамаға арқылы жұмыс атқарса, барлығы да нұр үстіне нұр болары сөзсіз. Лайым солай болсын. Келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.